Ассалаумағалейкум құрметті достар, сіздермен бірге ММА әлемі каналы. Алдарыңызда көріп отырғандай, бұл Чарльз Оливейра, бразилиялық спортшы, қазіргі таңда UFC-дің жарық жұлдыздарының бірі. Өз профессионалды карьерасында 42 жекпе-жек өткізіп, оның 33-ін жеңіспен аяқтаған, 8 ғана жеңілісі бар. Солардың ішінде Тони Фергюсон, Кевин Ли, Джастин Гейджи, Дастин Порие сияқты мықты UFC жұлдыздарын жеңген. UFC-дің жеңіл салмақ дәрежесіндегі чемпион Оливейраны енді кім тоқтатады екен достар? Жанкүйерлердің басым көпшілігі әрине оны Хабиб Нурмагомедовпен шыққанын қалаған еді. Бірақ бәрімізге белгілі, Хабиб Нурмагомедов өз карьерасын аяқтаған еді. Енді онымен шығатын әрине Ислам Махачев. Ислам Махачев та осал қарсылас емес, ол осы кезге дейін 23 жекпе-жек өткізіп, оның 22-сін жеңіспен аяқтаған. Махачевтың UFC промоушнында 2015 жылдан бері ешқандай жеңілісі жоқ. Тартысты жекпе-жек болайын деп тұр достар. Сіз кімге жанкүйер боласыз? Жекпе-жек Абу-Даби қаласында өтетін болады, қазан айының 22-ші жұлдызында. Достар, біздің еңбегімізді бағалап, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруларыңызды сұраймыз.